Ескерткіш қызмет Қазақстан жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің оқу орталығында өрт сөндіру, алғашқы медициналық көмек көрсету, сондай-ақ еңбекті қорғау және техникалық қауіпсіздік негіздері бойынша курстар өтті. Аталған компанияның теңіз, әуе қауіпсіздігі, сондай-ақ өнеркәсіптік қауіпсіздік бойынша оқу бағдарламаларын, курстар және қызметтер өткізу және дайындау бойынша 15 жылдық тәжірибесі бар екенін айта кету керек. Курсты ұйымдастырушылар еңбекті қорғау және техникалық қауіпсіздіктің негізгі ережелерін білмеу және бұзу үлкен зиян келтіру мүмкін. Тіпті адам шығынына алып келуі де ғажап емес деді. Семинар барысында алғашқы медициналық көмек көрсетудің маңызды тұстары туралы ақпарат берілді. Наша организация, она как бы базируется на курсах по... Біздің ұйым мұнай саласы кәсіпорындарындағы апатты жағдайда өмір сүру техникалық қауіпсіздік бойынша курстарға негізделген. Менің ойымша, бұл курстар от, өрт, апатты жағдайларға мұқият болу, яғни қауіп дегеніміз не? Біздің айналамызда қандай қауіптер бар, қандай қатерге жолығуымыз мүмкін. Олармен қалай күресеміз деген мәселелерде мұғалімдерге, оқытушыларға, жоғары оқу орындарының, колледждердің жас студенттеріне көмектеседі. Біздің курстардың көпшілігі практикалық болып табылады. Ол курстарға қатысу арқылы өзінің әлсіз тұстарында білуге болады. Оқытушылар білімін жетілдірудің басты мақсаты оларға еңбекті қорғау және қауіпсіздік техникасы, алғашқы медициналық көмек көрсету бойынша қажетті білім беру, алған білімдерін әрі қарай қолдану. Курсқа Атырау политехникалық колледжі және Атырау мұнай және газ институтының 20 оқытушысы қатысты. Атырау облыстық кәсіпкерлер палатасының ұйымдастыруымен өткізілген бұл курсымыз Ескерткіш қызмет Қазақстан компаниясында өтті. Біздер екі күндік курсымыз, тренинг түрінде, практикалық түрде және теориялық түрде оқыдық. Біздердің алған біліміміз өте терең, себебі өмір қауіпсіздігі ережелерін, өрт қауіпсіздігін және де өндірістегі қауіпсіздік ережелері туралы көптеген мағлұмат алдық. Ендігі біздің мақсатымыз сол алған білімімізді одан әрі жалғастырып, студенттерімізді алға қарай оқытып, біліктілігін көтеруде зор үлес қосу деп ойлаймын. Атырау облысы кәсіпкерлер палатасы директорының орынбасары Нұржан Ғанимұраттың айтуынша, алдағы уақытта облыстың ірі кәсіпорындарында арнайы пәндердің оқытушыларына тәжірибе ұйымдастыру жоспарлануда. Атырау облысы кәсіпкерлер палатасы осы жылдың басынан бері біздің мақсатымыз техникалық және кәсіптік білім саласы немесе жалпы техникалық салада білім сапасын жақсарту болған болатын. Қарастыра келе біздің ойымызша біріншіден мұғалімдердің өздерінен бастау керек деп шештік. Біздің кәсіпкерлерге өзіміздің өтінішіміз болған болатын әртүрлі кәсіпкерлерге, олардың мұғалімдерінің біліктілігін, тәжірибесін арттыруға осындай өтініш жасағанда Ескерткіш қызмет Қазақстан жауапкершілігі шектеулі серіктестігі осындай үлкен әлеуметтік жауапкершілік танытты. Оған өте үлкен рахмет. Осы кәсіпкерлердің арқасында біздің білім сапасы жақсарады деп үміттенеміз. Әрине, бұл қазіргі мұғалімдердің оқытып жатқан балаға кетпейтін шығар, себебі келіп жатқан, оқуға түсіп жатқан, бітіріп жатқан студенттер бар. Сол студенттерге осы қауіпсіздік ережелері, қауіпсіздік талаптарын түгелдей халықаралық стандартта білетін деңгейге жеткеніміз деп үміттенеміз. Курсқа қатысушылардың барлығы төтенше жағдай бола қалған кезде алғашқы көмек көрсете білу әр адамға қажет екендігін. Сонымен қатар аталған білімдерін осы оқу жылында арнайы сабақтар барысында студенттерге үйрететіндіктерін жеткізді. Гүлнұр Досбол, Айымгүл Хайруллина, Артур Ботпанов, жаңалықтар қызметі. Курсы по основам пожаротушения, оказания первой медицинской помощи, а также охране труда и техники безопасности были проведены на базе учебного центра «Товарищ с ограниченной ответственностью» Ескерткіш қызмет Казахстана. Отметим, что данная компания имеет 15-летний опыт по разработке и проведению учебных программ, курсов и услуг по безопасности на море, воздухе, а также промышленной безопасности. Организаторы курсов говорили о том, что незнание и несоблюдение основных норм охраны труда и техники безопасности может привести к большим бедам и к человеческим жертвам. В ходе семинара была дана информация о важнейших аспектах оказания первой медицинской помощи. Изначально наша организация, она как бы базируется на курсах по технике безопасности, выживанию, аварийных ситуациях, на газонефтяной индустрии. Эти курсы, мы надеемся, опять же, помогут учителям, преподавателям, помогут, опять же, молодым студентам вузов, институтов, колледжи, то есть понять, то есть серьезнее относиться к таким вещам, как огонь, пожар, аварийные ситуации, то есть задумываться, что такое опасность, какие опасности вокруг нас идут, есть, какие риски существуют и как с этим бороться. Большинство наших курсов, они практические, то есть мы стараемся делать так, чтобы люди на практике попробовали уже и пощупали, что это такое. То есть, опять же, не каждый с этим справляется, то есть на эти курсы есть возможность как бы узнать свои слабости.
Основная цель обучения преподавателей – это приобретение ими необходимых знаний по охране труда и технике безопасности, оказание первой медицинской помощи для дальнейшего применения этих знаний в практической деятельности. Обучение прошли 20 преподавателей Атрауского политехнического колледжа и Атрауского института нефти и газа. Казалось бы, это прописные истины, те вещи, которые мы ежедневно встречаемся с этим в быту. И казалось бы, что настолько это элементарно, что все мы это все прекрасно хорошо знаем. Но, как выяснилось, и в этих простых обыденных знаниях есть свои нюансы, свои тонкости, в которые нас вот как раз и посвятили специалисты в этой области. Теперь мы считаем себя действительно сертифицированными специалистами. Я сама работаю в ВУЗе более 25 лет, и подобных курсов в своей практике, в своей памяти я не помню. Хотелось бы именно от лица преподавателя, от лица сотрудников института поблагодарить Национальную палату предпринимателей за такую оказанную для нас возможность. Как говорит заместитель директора Палаты предпринимателей Атрауской области Нуржан Ганимурат, в дальнейшем намечена организация стажировки преподавателей специальных дисциплин на крупных предприятиях области. Палата предпринимателей с начала года мы решали, как можно улучшить качество образования. Соответственно, мы обращались к разным предприятиям. И в первую очередь, когда мы обратились в ТО «Искрит Кышкызмет Казахстан», они нам с радостью же положительно ответили о том, что заинтересованы в улучшении качества. Но мы в основном упор делали на самих преподавателей, чтобы, так как у нас в Атырауской области очень много иностранных компаний работают, и, соответственно, мы хотели бы, чтобы наши студенты устраивались на практику со знанием требований техники безопасности согласно международным стандартам. И в этом нам ТО YKK очень хорошо помог, и мы очень благодарны этому. Все участники курсов говорили, что умение оказать первую помощь в чрезвычайной ситуации необходимо каждому. И уже в текущем учебном году они планируют передать полученные знания студентам на специализированных занятиях. Аймгуль Хайруллина, Слухи Акаттаргаза, Артур Бутпанов, служба новостей.